таңдап кел. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Сенімен бірге Құндыз Уәлихан қызы, жаңа Айдар, жаңа мен, және жаңа студия. Ал құрметті қатысушылар, қош келдіңдер. Сіздерді көргеніме өте қатты қуаныштымын. Жалпы, қалай айтсам екен, мына тақырыптың барлығы өз басыма аса қатты ұнап жатқан жоқ. Сіздерге де ұнамай жатқан секілді, және де сіздерге сұрақ. Зарина жылап отқанына қалай қарайсыздар жалпы? Жоқ, бұл жерде Зарина тек қана нажалыс давит етіп отыр, просто өзін енді жертва қылып көрсетіп отыр. Сол себепті осындай қыздар, Гүлбану уже адам жылап отқан соң уже сразу эмоцияға беріледі, мынау жылап отыр, значит, болсын қолдау керек деген. Уже Заринаның біз, мен білем, уже сезон басынан бастап бұл Заринаның фишкасы осы жылау и сол арқылы нажалыс давит ету. И сол арқылы халықтың былай қолдауын, қатысушыларын қолдауын алу үшін. Қыз жыласа, жаңа көріп отырдың ғой, рекламаға шықпай жатып, қыз еңкілдеп өзім баса алмай жылап отыр. Солай өтірік адам жылай алады ма? Зарина жылай алады. Жарайды, Зарина жылай алсын, мейлі. Зато ол кешірім сұрап отыр. Адам қателік жасады ма? Кешірім сұрай білу де, қателігін түсіне білу де өнер, айналайын-ау. Жоқ. Мен енді пікір айта кетейінші, Бану. Мысалға қараңдаршы, адам айтып-айтып алады. Одан кейін өкініп, кешірім сұрағаннан кейін қадірі кетпей ме деген сұрақ бар да менде. Өзің қалай ойлайсың? Өте күшті айтып кеттіңіз. Менде осы сөз тілім ұшында тұрады. Иә. Осы Зарина біліп тұр да, өзін қазір ұратын ол ұрып алады да, ертесін осылай жылап кешірім сұрап отырады. Осылай қатты айтпасақ бұл қыздар түзелмейді, бана Даниярды айтып отыр үшін мен қатты айту керек деп. Мысалға нәзікпен болған оқиғада мен нәзікке қатты алдыңғы сөздер айтқан, нәзік содан кейін тыйылды. Айжанға да қатты сөздер айтқаным, одан кейін тыйылды Айжанда. Сол себепті Заринаға да біз осылай батырып-батырып оны солай жөндеуіміз керек. Ата жылы сөзге көнбейді ол. Аха, түсінікті. Сен Заринаға батырып-батырып қатты сөз айтасың. Неге Дилбар қатты сөз айта алмайсың? Екеуі де кінәлі ғой бұл жерде. Неге сен шынайылық болмайсың? Досың ба шынымен? Или сенің сезімің бар ма оған? Жоқ, қай жағынан кінәлі? Қай жағынан кінәлі? Ей, айналайын-ау, тілмен шағып отыр деп отыр ғой. Мен маған да білесің бе қаншама ауыр сөз айтатынын? Мен де тілме барып күшіме сен не істемеймін ғой. Енді қара, барынша тыйып отырамын. Ол деген тіл тыюды білмейді ғой. Неге айтпайсың тіліңді тыйып отыр деп? Былай айтайықшы, енді қатты ұрыспаңыздар, иә, мен Димашқа айтайын. Заринаға қатты қарсы шығып жатсың да, қатты қатты ашуланып жатсың. Бір ақыл ретінде не айтатын едің Заринаға? Мен ойлаймын, қазіргі таңда Заринаның жылап сықтауының өзі басқа бір себеп болып жатыр ма екен деп ойлаймын да. Иә, ақыл ретінде оған да осы уақытқа дейін айтқам, шынымен Заринаның жеке былай эфирде емес, жеке өзіне айтқам, Зарина ренжімеш. Если реально сенде кішкене мен өзім медицинада білім бар болған соң, адамдармен енді көп сөйлесемін, не істеймін, мен маған байқалады адамдардың психологиялық сразу неуравновешенный екен. Сол себеп Зарина айтқам, Зарина сенде что-то шынымен проблема бар. Дай мен де осында психологпен, мен саған консультация берейін соған. Ол сразу бірден ашуланып кетті. Заринаның өзі психолог емес пе? Өзі психолог, бірақ енді сондай да бір жағдайлар болады, что психологтың өзіне психолог керек жағдайлар болады. Қатысушылар арасында Заринаның көмегіне жүгінгендер бар ма екен осы психолог ретінде? Жоқ, бұл жерде мен әлі көрген жоқ бірде бір адамды Заринаның көмегіне. Себебі осындай жағдайлардан кейін кім Зарина психолог емес, псих ретінде өз өзін көрсетіп тастайды ғой. Мен келген кезде де оның психолог екенін көрген жоқпын, бірақ Заринаға айтатыным, барынша өз өзіңді қолдап ұстағын. Әр нәрсені істерден алдын бірінші ойланшы. Біреу сені давит етіп жатса да, біреу өл десе өлесің ба? Өзің миың бар ғой, өзің ақылың бар. Сен негізі ондай қыз емессің, жаман қыз емессің, жақсы қызсың. Соны көрсетші, шынайы болшы. Бануды айтамын да, саған ұрсамын деп өзі Заринаны қазір псих дедің ба, не дедің сонда? Вот, көрдіңіз бе? Өте ауыр кетті деп ойлаймын, иә, псих деген. Өте ауыр кетті. Жоқ, мына жерде шынымен мен де негізі сабырлы болып, байсалды болып келгенмін ғой, бірақ мен мына жерде отырып бір апта, бір айдан кейін ба, мен уже нерв жүйкем жұқарды, шынымды айтайыншы. Себебі осындай тілмен, ой, тамам, кешіріңіздер, тілмен түйреген адамдардың кесірінен Димаш сияқты шындықты айтпайтын, бір тек қана бір ақ адамға қарай жабылатын кесірінен, керісінше жабылмағын. Дилбарға, Заринаға ақылыңды айт. Кім не дұрыс емес, екеуіне де дұрыс емес. Сен тіліңді тый, сен қолыңды тый деп екеуіне ақыл айтсаң, мен саған қарсы шықпас сен. Жоқ, Бану, сен айтып отырсың да, қазір осында келге бір ашуланып бірдеңе негатив болып кеттің деп, бұл жерде сені кім қинап ұстап отыр? Бір жаман бір ой салып қойдың да, қазір осы жаққа келгелі бері мен өзгеріп кеттім осындай болды деген сияқты. Мен айтып отырмын, мен өзгеріп кеттім деген. Барлық талқыланатын дүниенің барлығын қазір эфирде көретін боламыз, алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, өздеріңіз байқағандай, махаббат саябағында жаңа Айдар
және ол айдардың тұрақты жүргізушісі болатын. Қошеметтеп қояйық. Құндыз Уалихан қызы. Құндыз баршаңызға таныс. Қандай жылы-жылы қошеметтер, е, Құндыз. Құндыз баршаңызға таныс. Қатысушы кезінде өзінің ашы-ашы сұрақтарымен есте қалған еді. Және біздің YouTube кезіндегі, жарнама кезіндегі сұхбаттарымыз одан да қызығырақ болатынына сенемін. Құндыз, сәттілік саған. Біздің топқа қош келдің. Және құрметті көрермен. Енді менің жағдайымды білесіздер. Оның үстіне бүгін бір өзімді жайсыз, мазасыз сезініп отырмын. Бұрынғы жанағы алғашқы маусымдарда Аша ханым гайморитен қиналып жүрушет, мен танзелит менде хронически. Сол асқынып кетіп, кәдімгідей тамақтан кетіп отырым, мазам болмай отыр. Сондықтан бүгін қасыма көмекші керек болып отыр. Жөтелмейін деп өзімді әрең-әрең ұстап отырмын. Сондықтан қатысушылар, сіздерден де көмек сұраймын. Бүгін қатты бір уайымдататын, сөйлеуге мәжбүр қылатын, кәдімгі ұрсуға мәжбүр қылатын тақырыптардан аулақ болыңыздар, жарайма, бір күндікке сіздерден сұранып отырмын. Және маған студияға көмекші қажет, ортаға қошеметпен шақырайық. Камила, сіздерді көргеніме өте қатты қуаныштымын. Осылай жылы қарсалып жатқандарыңызға алғысым шексіз. Рахмет. Таныстырайын деп едім, бірақ енді бірден амандасып кеттің. Дұрыс, енді бірақ таныстыруды да қажет ететін адам емес қой. Венера Айдарбек біздің әріптесіміз. Бүгінде менің көмекшім болады. Қош келдің, Венера, жан жайғасайық. Ал енді Венера, жағдайым нандай, өткен жолы. Орындық бар ғой, Венера ханым сізге күш. Рахмет. Мен вау дегендеріңе арттан біреу кіріп келді ме? Не болды? Бәлкім Шақ мырза кіріп келіп, сен үйге қайта қой деп айтайын деп жатыр ма деп таң қалып қалсам. Бұл орындықта Венера отырған. Бірінші рет емес. Қатысушылары қуанышты ғой дейме, солай ғой қатысушылар. Енді Венера, саған жағдайларды түсіндірудің қажеті жоқ. Өзің жұмыс істейсің, қатысушылармен, мен артық білесің болып жатқан дүниелерді. Қазір енді бізде кезекте нәзікпен жарасқанның таныстығы деп айтқан едім. Өзің білесің, бе шет жағасын не болып жатыр? Шет жағасын естідім, және біздің қызымыз ерекше қуанып отыр. Қателеспесем, 4 күннің ішінде 3 рет кездесу болды. Өте керемет. Сол себепті, Камила, бағдарламамызды жалғастырсақ, нәзік шыға ғой ортаға. Ал, нәзік жан, айта ғой. Не қызық болды, қайда бардыңыздар? Таныстық қалай өтіп жатыр? Таныстық керемет өтіп жатыр. Жігіттің қолы өте ашық екен. Ешінке айтпайым, бұл көзбен ғана қарайым, ұжы түсін қояды. Амнан жең келема, нәй қабарғын келема, сыл қасеттер ұнады, ұнайт. Өзі студиядан ал кетіп, жігіттер үйрендер, таксиді жалдап, өзі аппарат, үйге дейін такси мен отырғызып тастайды. Даже тәнертен кездеспесек те студияға кел жатқанда такси шақырып берейін ба студияға деп айтады. Студиядан шықсам үйге дейін такси шақырып берейін ба деп. Әрдайым кездескенде әрдайым тәттілерін ал келеді. Әңгімеміз жарасып кетті. Бірақ бар дейді. Бірақ неге байланысты? Жаңа айтып өткенде мен шет жағасын естідім. Жарасқанды шақырып, сұрасақ, мән жайды. Жарасқан, келіңіз.
Арасхан, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, бәрі жақсы. Күшті қазір. Таныстарымыз өте керемет болып отыр. Назик өте назик жан екен. Өте ерке қыз. Көп еркелетеді мені. Енді қатты ұялып кетем. Бірінші бір-екі кездесуде көзіне қарауға ұялдым. Сын көзіме қарайды, қараса жоқ, пақа қарама. И көп ерке сөздерді айтады, принцесса моя деп. Құлағым кішкене әлі үйренбеді, бірақ та ақырындап уже үйреніп келе жатырмын. Кездесулеріңіз қайда болды? Не істедіңіздер? Қайда бардыңыздар? Қазір айтайын ба? Айта беріңіз. Так, үш кездесу болған. Сол эфирден кейін, сразу субот күні. Одан кейін воскресенье, да? Кеше болған тоже. Сол енді кафе. Кафе, прогулка, киноға барған, да? Жай кафе емес қол. Эфирден кейін шықтық. Өзіме ұнағаны, маған ұнамайды, қайқа барасын, өзін шешім қабылда деген заттар ұнамайды, кені бәрлің жүкті жігітке берім келеді, өзі қол шешін деп. Сол ұнаған себебі өзі ұжы ресторанды дайында қоған еді, шығып сойқа тамақтануға бардық сын. Қай жерге барды екен тамақтануға? Жайғаны жерем ес деп жатыр қой, Назы, көріп алайық, е, видеодан. Ал құрметті көрермен, жаңаға айтып өткенде бірақ мәселесі бар. Жаңада айттым, ол бірақтың неге байланысты екенін өзім толықтай білемін. Және сіздерге де өте қызық болады деген ойдамын. Сол себепті Назиктің өткен өміріне байланысты дүние. Сол себепті арнамыздан алыстамаңыз, қазір жарнама. Батыл жігіт, осал жігіт. Егер де сен мені бағындар алатын батыл жігіт болсаң, мен сені күтемін. Менің көрермендерім мені қатысағанғанына өте қатты қуаныштымын, пікірлеріңізді оқып жатырмын. Сіздердің де пікірлеріңіз ескеретін боламын міндетті түрде, бұл жерде мен біреуді сынау үшін келген жоқпын. Келсінше қатысушылардың эфирде айта алмаған пікірлерін осы жерде талқылау үшін отырмыз, қарап тұрсақ. Ал енді бағанағы Залинаның мәселесіне оралайықшы қыздар. Мен Банудан бір ашып пікір естідім да. Ол сөздің аудармасын қазір өзім қалай тікелей аударсам екен деп қиналып отырмын. Бұлай айтқан кезде Залина псих деген сөз естілді. Сіздердің ойларыңыз? Иә, Құндыз ханым, ашты пікір емес, вообще орынсыз ғой негізінде. Қатты тиді, аштының аштысы болды негізі осы уақытқа дейін де. Қанша рет Залинаға айтса да тыңдамады ғой, бірақ Дүлбардың өзінен де бар сияқты. Басқа пәле тілден дейді ғой негізінде. Мен өзімді мінсізбен деп айтқан жоқпын. Мен де кінәлімін, мен де тілмен шағып сөйлейтінді білет көбісі, бірақ пікірталас қой, бұл жер пікірталас алаңы. Дегенмен де, енді өзінен бар болғанда Заринаның осылай әркімге бір қол жұмсау дұрыс емес деп өзің де айттың ғой. Мүмкін келесі жолы саған да осылай қол жұмсайтын шығар. Ол кезде жансаяның өзінен бар деп отыра бермейміз ғой. Жоқ, менде де ондай ситуация болды. Например, алдындағы уақыттары бір пікірге бола солай қатты ұрсып қалған болатын. Жаңағы шалқардың өзіне де жекесіне қатты ауыр пікір айтты. Кеп мені ұрмақшы болды да, шын мен тұрдым да, қойшы Зарина дедім да, кетіп қалдым, потому что ашуланып тұрған адамды одан бетер ашуландырғым келген жоқ. Содан кейін резко басылды да, кеп кешірім сұрады. Дүлбарға сұрақ қояйыншы, Зарина мен кәдімгідей құрбысыздар ма сіздер? Менің негізі бір болайықта құрбым жоқ, болмаған да, жай ғана бірге тұрғанымыз болмаса. Қанша тұрдыңыздар? Төрт айдың шамасы ау деймін. Негізінде білмеймін, мен өз басым андайға сенемін да, құрбылар арасында, енді дегенмен де төрт ай тұрдыңдар ғой, бірге сырластыңдар.
қызғаныш бола мекен әлде, мен жалғызбын, сенің қасында жігітің бар, сүйетін жігітің деген секілді бір қызғаныш болып, мүмкін кеше әбден бір кегін алып алды мекен, кім білет? Бұл мен жайғана ойым. Точкасынан айттыңыз ба дедім, ой, өйткені, шынымен де, енді мен қазір айтсам жамандағандай болам, өйткені, бірақ көп жағдайда сондай болған негізінде. Айбекті алында айттым, ой, жұмот деп, сол кезде де Заринаның қыпалымен айтқан болатын, өйткені, мына жақта біреу үйге келген кезде солай сені үгіттей берсе, сондай негізі қыздардың арасында көрелмеушілік деген бар. Андайды байқап қалдық қой, өзінде байқаған шығарсың жансая. Сол кезде Ділбарға пранк жасаған кезде Зарина деген Ділбар үшін өте қатты жақтасты, бірақ та ол жақтасу бір мәз болып жақтасқан секілді болып көрінетте халыққа. Солай ма әлде? Әлде шынымен де саған жанашы мекен және жылап отқаны шынымен де Ділбармен ренжісіп қалғанына өте қатты өкініп отыр мекен деймін да? Зарина негізі Құндыз ханым аңқаулауда сәл мүмкін Ділбардың сөздеріне сеніп қала ма, Ділбар білмеймін ғой енді араларында не болып жатқанын, Ділбар не айтатынын, Зарина не айтатынын, просто сырт көзге бүкіл қатысушылар Заринаға барып айтады, что сен Ділбардың сөзіне алданып жүрсің, Ділбар сені алдайды, Ділбар қу, сен аңқау деген сияқты. Білмеймін, егер де Ділбарда ондай жаман ниеті болмаса, эфирдің өзіне де бітіп шыңдаған Ділбар деп ойлаймын негізі алдындары сөзге, сөздің мысалға сөйлемейтін еді ғой вообще. Сөз сөйлеу жүретті деген сияқты. Екі жақты да түсінбедім Құнысқан. Алдады дейтінде, наоборот, мен оны алдыға тартуға тұрсам, да? Осылай, осылай кейін, осылай жүр, осылай сөйле деген сияқты. Ондай бір жаман нәрсе үйреттім деп айта алмаймын, енді осылай болып қалды. Білмеймін, ең бастысы қателігін түсінсе деп ойлаймын, және де әркімге бір қолын жұмсай бергені дұрыс емес қыз баласына. Ділбар қандай сұрақ болып тұр да, кейбір адамдар болады, тек сөзбен шешеді барлығын. Иә? Жансай енді өзің де куәсің. Ал кейбір адамдар қол жұмсағанды жақсы көреді. Өзің жалпы осы уақытқа дейін қыз баласына қол жұмсап көріп пе едің? Сен. Сөз сүйектен өтеді дейді ғой. Негізінде қол жұмсап көрмеген, бірақ менің сөзімнен кейін көбісі қол жұмсауға келеді деп айтайын. Провокацияға шақыру білемін дейсің ғой. Құндыз ханым, жоқ, мынандай ситуация болған еді. Алдында, помнишь, Жайықтың үміткерге бір нәрсе деген кезде сырласуға барып, кәдімгідей Жайықтың үміткерін ұрып тастайын деп Шақмырза ажыратып алды емес пе? Сөзбен ер азаматты. Қызды, иә? Иә, Жайықтың үміткерін. Мен негізінде өмірде ондай төбелеске жақын көрсетем деген сөздер. Шағып сөйлейтін болмаса, білмеймін, төбелеске жақын. Сол кезде әрең ажыратып қалғанбыз. Қарашы, өзің айтып жатырсың да, менің тілім қол жұмсауға әкелуі мүмкін провокация шақырып. Арнамыздан алыстамаздар, қызықтарымыздың барлығы алда. Нәзікпен жарасқанның кездесулері жақсы болған сияқты бір емес бірнеше рет кездескен, оның үстіне жігіт ерекше-ерекше жерлерді де таңдапты. Нәзікке жалпынаған сияқты, бірақ бір-бірақ бар деп жатыр, және ол жалпы менің өткен өміріммен қатысы бар деп жатыр. Нәзік. Оны айту себебі бар. Себебі мен сені болашақ жарым ретінде көрем, и ол зат маған кәдімгідей мәселе, егер де оны шешпесек болашақта маған шешім қабылдауға қиын болады. Маған қиын болады айтуға. Әтер. Себебі білесің, мен балдар үйге түскен себебім, себебі менім анам ішкен еді, сол зиянын білемін қандай көрген, и сенде қаз түсінген бойынша сондай мәселе бар. Нәзік жан, ашық айтып берші осының барлығын. Біреудің өмір болған үшін қиын айтуға. Түсінемін. Бірақ та жарасқан, сен білесің, что ма? Кәдімгідей мәселе екенін, сенің ішуің. Айтсам болады? Болады, айтуға өмір жарасқан. Қалай бар енді айтам. Қазір от жасқа енді келдім ғой, бойдақ болдым, өзім жүрдім, зиян әдеттер болған енді. Ер жігіт болған кейін енді мойындаймын бәрін, әрине болған, бірнеше де болған енді, лудоманияда болған, сол последствиясын көргем тоже соны, қойдым, ішімдікке де салындым, сондай да болған енді, қалай бар солай айтам. Ол енді ұят нәрсе емес, оны істеу ұят, мойындау оны наоборот 50% этот к этому решение. Бірақ та сен қазіргі кешегі сенімен сөйлестік қой. Қазір мен саған айтқан едім,
сен ол қатені әлі күнге дейін түсінбеген секілдісін. Себебі сен әлі күнге дейін ішіп жүрсін. Егер де сен соны түсінсен, сен бі ішімге ішуге қайтадан жол бермейтін едің. Бұл жерде бар ғой, нәзік мысалға қарашы. Бір енді қатты ішімдікке салынып кеткен адам сияқты айтып жатсың ғой. Мен мысалға Жарасханның түріне қарасам, ондай дүние мүлдем бай. Өйткені ондай адамдарды кішкене байқалады. Я, келісесіздер ғой қатысушылар. Бұл жерде енді бір сондай демалып жатқан сәтінде сөйлесіп қалған бедің, көзіңмен көрдің ба? Қалай болды? Иә, себебі бірінші кездесуден кейін үйге қайтқан соң біз Жарасханмен ұзақ сөйлескен едік. Телефон арқылы 2 сағат. Келесі күні кездескенде все равно тақырыптар кеше есінде ма осылай-осылай сөйлескен едік. Сол Иолман айтады. Қалай сөйлескен едік нақты? Атана жайлы, атана мені қабылдай ала ма, ну, кәдімгіде әңгімелер болған еді. Болашақта не істейсің деп сұраған еді. Мен айтқан едім, болашақта менде осындай-осындай пландар, давай екеуміз бірге инстаграм желісін жүргізейік дегендей, бір екеуміз бір-бірімізге сөз бергендей болдық, что келесі, ну, жақын арада өзіміз парашамызға, қолымызға аламыз, сен де сөз бер, мен де сөз бер дегендей уәделер берген едік. Келесі күні кездескенде есінде ме біз екеуміз сондай уәде қойған едік, давай енді қазіргі күннен жұмыс істейік дегендей бір сұрақтар болған секілді болды, бірақ та ол маған қарады да. Біз кеше сөйлестік пе дегендей сұрақ қойды. А, тіпті есінде де болмаған ба? Примерно былай есінде бар, бірақ та көп несе 2 сағат сөйлескеніміз мүлдем есінде жоқ. Жарасқан, расымен де солай болды ма? Иә, сондай болған, қалай ес. Айтайын, енді де кездескен кейін кішкене енді қалай болсын айтады. Ну, болған сондай енді. Ал кездесу барысында сондай жағдай орын алған ба еді, Нәзік? Жоқ. Ол просто зиян әдетім қалып қойды да, сол үйреніп қалдым соған просто. Кәдімгідей үйреніп қалдым. Енді маған просто көзінше енді нормально болып көрінетін сияқты, потому что ешкім қасында жоқ, ну айтатын мысалы там. И просто әдетке айналған да ол. Бірақ қазір одан кейін де это ұят болған. Бірақ сол сөйлесу барысы, кешіріңіз, ұмытылып кетті ма мүлдем? Ну мүлдем қатты не емес просто. Кейбір сәттерін енді нақты айта алмаймын. Демек ұмытасыз? Да. Ну, болып қалды енді сондай. Бірақ енді қалай бар енді сондай маған просто байқамады сондай. Бірақ Жарасқан, бұл да бір белгі ғой. Күресу ойда бар ма? Әрине, әрине. Әрине оны мен уже тастадым. Ну, грубо. Ал қаншалықты жиі болып тұрады осындай жағдайлар? Болып тұрған, ну, аптасына, ну, 2 рет, грубо. Ну, болған, да, да, ну, грубо. Просто сол кезде мен все равно ішімде бір надежда болды, үміт болды. Шеді былай, просто былай бірлес, бір банка дейінде. Бірақ та ойламадым соншалықты, что есі қалмайтындай. Сол кезде мен жылап қалған едім, отырған кезде екеуміз. Сұраған еді, не себепті мен айттым, себебі мен осы мәселені қозғалмайтын едім, егер де мен сені ұнатпасам, болашақ жарымды ретінде көрмесем, мен үндемей қоятын едім. Бірақ та мен сені болашақ жарым ретінде көріп атқанда, мен сол кезде көзіме де жас алдым, саған да айттым. Осы мәселені дұрыстау керек, мен көмектесем, өз қолымнан келетін заттарымды бәрін көмектесуге тырысам, бірақ та сен де тырыссаң. Себебі сен кеше өзің айтқан едің, для меня это кішкене норма секілді болып кетті. Мен өзімді қабылдаймын осындай күйде, бірақ та мен сені қабылдай алмаймын осындай күйде. Себебі менде өмірімде қаншама қиын заттар болған еді, сол себептен мен балдар үйіне де түскен едім. Сол ішімдікте мен қатты қорқам, и өзімнің өмірімде оны жақындатқым келмейді. Өмір бақи кішкентай кезінде қиналған едім, болашақ өмірімде мен қиналғым келмейді, бақытты өмір сүргім келеді. Бірақ Нәзік, қарашы, мен ойламаймын мұнда бір тәуелділік бар деп. Скорее всего уже кішкене бір әдет сияқты пока что. Өйткені тәуелділік бар болса, ол адам күнделікті қолданады, тәуелділік бар адам. Және де бір
той жиындарда бір иногда бір демалып тұрғанда болады сияқты, бір оған қатты бір неғылын қажет жоқ сияқты, жарасыңыз сізге сұрақ қоя салайын дедім. И сіз бағанда айтып кеттіңіз, бұдан да басқа кезінде бір тәуелділіктерім болған деген сияқты. Ал Димаш, әдет тәуелділікке өтіп кетуі мүмкін бе? Мүмкін әрине, әдеттен басталады барлық нәрсе, кейін уже тәуелділікке алып келеді оның бәрі. Лудоманиямен ауырдым дедіңіз бе? Иә, кезінде сондай да болған, ну, бірақ сонда қойдық енді. Университет кезінде. Қанша жыл болды қойғаныңызға? Көп болды уже. Егер де сіз лудоманияны жеңген болсаңыз, негізі бұл нәрсені де жеңуге болады, бұл андай қатып қалған дүние емес та. Егер де өзіңіздің жаңағыдай болашағыңызды ойлап, сіз де әке боласыз, қызыңыздың дәл осылай нәзік сияқты жылап отырмағанын қаласаңыз, осы бастан өзіңізді қолға алып, болашағыңызды ойлап, нәзікті таңдап отырғаннан кейін, жаңағыдай айтады ғой, бірге көтерген жүк жеңіл деп, барлығын бірге жеңсеңіздер, менің ойымша сіздің қолыңыздан келетін сияқты. Мен мында бір нәрседен қорқып отырмын. Жігіт кәдімгідей тырысып отыр. Менің көз алдымда мүлдем ішімдік туралы сөйлеспейді. Жақсы жағынан көрсетеді, бірақ та менде бірақ қана қорқыныш сезім ішімде. Маған көрсетпей, кешкі жақын мен болмағанда ішесіз ба деген бір күдік ішімде тұр. Нәзік, менде саған сұрақ, сол қорқыныш сенде қайдан пайда болды? Соны ашығырақ айтып кетсең болады ма? Себебі мен анам ішкенді көрдім ғой. Иә, бұл жерде анамды қатты басында ол просто. Әкен ішкен жоқ қой. Бұл жақта ер азамат жақтан ғой. Сондықтан анан деп емес, сен значит, сен өзінің болашақ күйеуінің сондай адам болатынына қорқасың ба? Соны ашығырақ айтсаң. Неге именно? Себеп сен анан ғана ішті ғой, әкен ішкен жоқ. Иә, Анна дұрыс айтып отыр. Нәзікжан, енді жарасқан бәлкім эфирді басталған күннен бастап көрмеген де шығарсыз, иә, бәлкім. Бірақ Нәзік бірнеше рет бөліскен болатын, өткен өмірінің қаншалықты қиын сәттері орын алғаны, сонымен қатар ішімдікке байланысты зардабын қалай шекті, қандай жағдайлар өтті басынан. Соны мүмкін айтып берсең, Нәзікжан, жарасқанға толықтай. Сол кезде жарасқанға түсінікті болатын шығар. Себебі басында анам мейрам кезістерінде іше бастаға деді. Сосын ол соншалыққа ішімдікке айналып кеткен еді, что мен өзім жалғыз қалған едім. Мамам маған мүлдем внимание бөлмейтін еді. Тек қана мен оған арақ іздеу үшін болатын едім. Ол мені арақ іздеуге жіберетін еді. Мен сол кезде бір адамдар мен танымайтын, ағалар мен мусоркада арақ іздеп жүрген едім. Сол мен қабылдадым анамды, қандай болсын да, ішсе де ішпесе де. Бірақ та сол кезде мені ешкім ойламады. И болашақта да мен қорқамын, что мен сені қабылдай алам, бірақ та сен мені қабылдамайсың, сен тек ана өз жаныңды ғана ойлайсың деп қорқыныш қана сезім бар. Егер де анам сол кезде ішпегенде, мүмкін қазіргі таңда мен анаммен бақытты болып өмір сүретін едім. Сенің жасың нешеде еді ол кезде, Нәзік? Жасым 6-да болды. 6-да. Әкең қайда болды? Мен білмеймін. Әкең де жоқ. Демек, көбінесе сен анаңмен уақыт өткізетінсің, иә? Иә. Әкем келетін еді, кететін еді, бірақ та әкемнің өзі анамның ішуін тоқтата алмайтын еді. Анам таңертең тұрады да, ішіп алады да, жататын еді. Сосын қайтадан тұратында маған похмеляться етуге тағы да арақ іздейтін еді де, ішетін де қайтадан жататын еді. Солай өмір бақи күнім өтті. Күн түн ішімдіктен басқа ештеңке болмады. Нәзікжан, жаңағы айтып өткендей, енді бір ішімдік іздеуге анам жіберетін дедің. Сол қоқыста бүтіркілерді іздеген сәтте мүлдем үлкен кісілер бір жанашырлық танытып, қызым-ау, не істеп жүрсің? Сені бұл жерге кім жіберді? Полиция қызметкерлері, жалпы қаражат жағын қалай шешетін еді мәселені? Қайыр тіледім бе, не болды сол кезде? Иә, адамдар болды қасымда. Жолда өткен соң үлкен жігіттер, тәтелер көреді ғой. Бәрі көмектескісі келді маған. Мен кішкентай кезімнен кішкене қырсық болдым. Біреудің көмегін қабылдағым келмеді. Тек қана өзім сол кезде маған даже қызыма ақша ал, үйге барып
тамақ ал дегенде, жоқ, мен сіз танымайым, мен сізден ақша алмайым деп жүретін едім. Ал негізі қаражатты қайдан алатын едіңіздер? Мысалға, анаң түсінуім бойынша күнде, күнделікті ішімдікке салынатын, е? Тамақ ішпейтін едік. Тамақ ішпейтін едік? А, сен? Мен голодовкаға үйрен қалған едім. То есть, если екі күн ішінде бір рет тамақ ішсем, это маған нормально уже. Жарасқанда көзіне жас алып отыр. Өйткені бұл әңгімелердің ешқайсын сіз естімегенсіз менің түсінуім бойынша. Мен білгем. Жалпы, нәзік, шет жағасын естігенсіз ғой, иә? Бұл нәзіктің айтып жатқан әңгімелері тек қана шет жағасы меніңше. Ал үңілей қарасаңыз, егер әрбір ситуациясына кәдімгідей назар салсаңыз, одан да қорқынышты дүниелер өте көп. Нәзіктің жаңағыдай айтып бергені бір есімде қалып кеткен еді. Үйде анам екеуміз екі төсек орын және тура менің көзімше бір еркектер келетін анама. Мен соның барлығын көріп өскем деп. 5-6 жастағы бала үшін ол қандай травма? Нәзіктің ішінде өте көп травмалар, өте көп қорқыныштар бар. Және ішімдік оның біріншісі, тамыры кәдімгідей. Сіздікі бәлкім енді сіздің түріңізге қарап ішімдікке салынған адам деп айта алмас едік, бірақ енді сәл болсын әдетіңіз, әуестігіңіз болса, ол ертең сондай бір өршіп кете ме деген қорқынышы ғой қыздың. Ертең мен өмірге баланы алып келген кезде, балам менің тағдырымды қайталамай ма, әкесін көріп өсе ме жоқ әлде, мас күнде ме әкесін көре ме деген сияқты қорқыныштар ғой. Түсініп отқан боларсыз, е? Айтам болам. Қазір айтарым сол, нәзік, маған қараш. Қиын болса да қараш. Мен саған уәде беремін, ондай болмайды. Бүкіл деген әдеттерін қандай бар, бүкіл тастаймын. Мен просто соған мән бермедім, да? Мен ойлаған, мен бойынша, ну, ойынша, енді, ол, ну, обычный, нормальный деп. Жоқ, сен үшін емес, ғана емес, вообще. Ол зиян әдет. Не, керек емес олар енді. Күшім жетеді. Маған ең бастысы қасында болсаң, бірге бәріне жетсек, сол ғана керек маған. А так не айтсаң... Мысалға, кейбір ер азаматтар үшін жарасқан, жұмыстан кейін келіп, жаңағы, өзімен бірге бірек сұрасын алып келіп, демалу, ол бір норма есебінде, е? Бірақ мысалға, нәзіктің бойындағы қорқыныштар салдарынан, сіздерде мұндай мүлден болуы мүмкін емес үйлеріңіздің ішінде. Бұл кәдімгідей қыз үшін триггер, ішінен жейтін. Оның барлығынан толықтай бас тартуға сіз дайынсыз. Е, әрине, әрине. Менің айтып отырғандарымен келісесің бе, нәзік өзім? Иә. Қазір сенбе, сен мені 2-3-4 күн ғана білесің. Кішкене болсын, күдік бар, бірақ та уақыт көрсететін шығар, уақыт өткен соң. Сен қазір айтып отырсың маған, сенуге тырысам, қатты тырысам. Қазір сенбе, кішкене ғана уақыт берші өзің потом. Көрсетем өзім. Я нәзікке айта кетейінші менде. Нәзікке айтамын, негізі кішкене мүмкіндік беріп көрсең болады. Өйткені
қатты беріліп кеткен адам бұлай біреуге махаббаты ашылып, нәзікке, сонша сыйлықтар сыйлап, өзі келіп, ондай адамдар тек қана сол нәрсеге беріліп кеткен болады, бұлай арақатына сейінге көңілі бөлінбейді, саған келіп осынша қадам жасап отыр. Енді арасында деп ойлайым, біреулер профессиясына байланысты кішкене сондай боп қалады, ол кішкене қатты беріліп кетпеген сияқты, жүріс-тұрысы де жақсы адам сияқты, сондықтан мүмкіндік берсе кішкене өзгеретін адамға ұқсап отыр негізі. Иә, біз білмей өзгеретін адамға ұқсайды дейсің, бірақ жас 30-та мен ойымша сіз лидоманияны жеңдім дедіңіз, иә? Бірақ оны жеңіл оңай бір болезнь емес, ол настоящий ауру да, ол қиын ауру. Сіз оны қалай жеңдіңіз? Неге уверен айтып отырсыз, что вы это прошли, победили? Какими способами? Не істедіңіз, қалай депрессияда болдыңыз или и ақша мәселесінде мен қалай өмірімде кездескен лидоманияны адамдар өздері много долгов у них, очень много долгов. Сізде ол жағынан қалай? Енді басында болған, енді университет кезде, студент болған кезде. Енді сол кезде, ну, күндіз оқуда, түнде жұмыста, ақша жетпей тұр, енді пәтер жоқ, аренда. Соған енді соны көріп, как возможность деп, мүмкін деп. Иә, мына жерде ай саған да мүмкін. Болған жоқ. Жауап берсін соңына. Көп емес болған жоқ, енді примерно 6 айға дейін, ну, примерно соны айтам. Оқу барысында сондай болған, бірақ просто сол кезде енді үлкен сумма мен үшін болған, там, грубо, 2 айдың төлемі ғой, оқуға. Соны қалай проиграл. Сол кезде маған енді сол шизчок болып қалды. Все, қою керек деп, ол до добра не доведет деп. То есть сіз өз-өзіңізге, өз-өзіңізге болезнь, лидомания, өз-өзіңізге қойдым, мен лидоманиямен ауырып жатырмын, и өз-өзіме болды қой, басқа оған кірмеймін деп осылай жеңдіңіз ба? Да, да. Әуелі мойындау керек, одан кейін бірнеше шақтарын. Я өте қуаныштымын сіз үшін, бірақ мен сұрақ қойғым келеді. Мысалы, сіз жалпы негізі сондай жаман нәрселерге әуестігіңіз көп сияқты, себебі ол көп адамда бола бермейді ғой, тіпті мысалы лидомания, ішімдікке салыну деген сияқты. И басқа да нәрселеріңіз жоқ па деп сұрағым келеді. Жоқ, басқа. Я құрметті көрермен, барлығымызды бұл мәселе толғандырып отыр. Шынымен де Жарас ханның ниеті бар. Сен шымаған дейді нәзікке. Бірақ сенуге негіз бар ма? Нәзік қандай шешім қабылдайды, жарнамадан кейін білетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыз. Бұрын сонда маған сыйлықтар сіз жібердіңіз бе? Аға. Сыйлық беріп, сыйыңызды арттырдыңыз ба? Отбасым болмаған үшін өз отбасымды құрғым келеді. Бізде нормальный бәрі жақсы болса, Алматыға көшіп кетемін. Нәзікті әдем жаққа өзгерту сенің қолыңда деп ойлаймын. Нәзік қараш, болашақ жарыңа ұқсайды. Жарас ханмен жарасып кетер ме екенсің? Сәлден кейін бір болай. Қазақ азаматы, шетел азамат. Эфирде өте ауыр тақырып талқыланып жатыр десем де болады. Өзімде бір жаным түршіп кетті десем де болады. Еткебұлан Анна, қалай ойлайсыздар, осы алкоголизм деген дүние, зиянды дүние емделе ме жалпы? Мен айта кетейін, YouTube көрермендерге сәлем біріншіден. Бұл емделеді. Бұл негізі адамның миы ақылын болатын болса, оның барлығын емдеуге болады. Алкоголизм дегенде. Бірақ просто мында мен қазір ортадағы жігітке жаңағы қарап отсам, ода ондай бір алкоголизм жоқ сияқты, енді анда-санда ішіп тұру бар. Бірақ енді ол ішпеу керек, себебі ол нәзікке шынымен де триггер болып тұр да. Нәзік оны өмірінде көріп өскеннен кейін ол нәзікті түсіну керек деп ойлаймын. Ал жігіт енді сөзінде айтып отыр, мен болды деп ішпеймін деген сияқты уәдесін беріп отыр қазір. Енді ол сразу тасап кетеді дегенге тоже сенбеймін. Может, анда-санда ішіп тұру мүмкін. Мысалы ше, сразу тасап кетеді дегенге мен нақты айта алмаймын, бірақ тасап кетуге болады алкоголизмді. Соның өзі анда-санда ішіп отырудың өзі ол емделмейді. Егер анда-санда ішіп тұрса, одан кейін ол ойлайды ғой, мен анда-санда іше тұрайын да. Зачем маған тұстауға, анда-санда это же можно, жастарда клубқа барып ішеді ғой, это же анда-санда жоқ. Егер ол тұстаймын десе, ол кәдімгідей тұстау керек, себебі бір ол тұстап, содан кейін біреусін, іше салайым, жай бір бокал ғой десе, болды, ол одан кейін тоқтамайды. Себебі менің де анам ішімдікке мысалы
бізді балларин алып кеткенен кейін он қолынан жылып, ол ішімдікке салынды. Ішімдікке салынып, оны әрен тоқтатқанда, мысалы, қазіргі уақытқа дейін әлі бас ауырса, немесе ыстық күндері, мысалы, енді біз орыспыз ғо, со кезде кешке қарай жоқ, кәдімгідей бір банка пивасын ішеді. Сондықтан, менің ойымша, немесе сен барлығын сразу тұстайсың, немесе сен так же ішіп жүре бересің. Анаңды сұрақ туындап тұр да, енді орыспыз ғой деп жатсың ғой, сен өзің ұлтың негізі орыс, е? Енді сол дүниені өзің қолданып, ыстық күні бір банканы жұтып алу деген дүние жоқ па? Сенде ондай жаман зиянды әрекет бар ма? Бар. Сен шерке ба, ондайды қолданасың ба? Қызық қой ғой деп жаңа өз жамандап жаңда. Негізінде қызық, қызғанып айтып отырды. Негізі мен деген бар деген. Мен себебі мамамнан жарық, мен басқа жақта өмір сүрдім. Жоқ, ол дұрыс қой. Бірақ енді білмеймін енді ішеді екен деп, болды ішті бітті деп. Мысалы, ішіп өз өзін мысалы мен ішемін, мен мойындаймын. Мен бірақ қандай. Мен де контролировать етемін ғой, сен мені неге жамандауға? Құндыз білесің енді ше. Мен өз өзімді ұстай аламын деп ойлаймын. Мен ұстай аламын, сен сонда мен ұстай алмайды деп тұрсың ба? Түк құрсын, анда мен саған ештеңе деген жоқ, ұрыспашы. Мынандай сұрақ туындайды да осындай кезде. Мысалға ер азамат пен әйелдің айырмашылығы бар ма алкоголизмге салынудан құтылуынан деп айтайыншы, кім тезірек салынады және де кім құтылуы тезірек ол дүйеде? Еркек құтыла алады, ал әйел адам салынатын болса, ода кәдімгідей болезнь, ол ауру, әйел адамның емделуі қиын болады. Себебі әйел адамдар кішкене слабый келеді ғой, тез жеңе алмайды. Ал ер азамат егер шет бір басына тиеді, ол бір күні может отбасы теріс айналады әйелімен, мысалы или там әйелі балаларын көрсетпей қоюы мүмкін, потом барып мен не істеп жүрмін деген сияқты ер азаматтың басына тиюі мүмкін. Сосын барып ол соның бәрін тастап қайтадан отбасын қолына алу деген сияқты, көбісі сондайдан ажырасып жатады қазіргі таңда. Вот сол кезде ер азамат жасауы мүмкін, ал әйел азамат олар кішкене тез ренжігіш келеді, олар табиғаттан сондай болады ғой. Олар мысалы жанындай біреу теріс айналса, олар до конца кетеді, типа болды жаңа, мысалы нәзіктің айтып отқан сияқты, ана сияқты жаңағыдай балаларын өткізіп тастайды, бүйтеді, ол қиын болады оған. Жоқ, вообще айтамын, әйел азаматын айтамын. Өткізген жоқ нәзікті. Нәзіктің әкесі қайтыс болғаннан кейін нәзікті мамасы тастап кетіп қалды, қорыққаннан әкесінің халін біліп, оны алып кетті. Ондай YouTube-ты көріп айтамын. Анна, ұрыспаңыз. Демек, нәзіктің үміткерінде үміт бар ғой? Я жеңіп шығуына бұл дүниені. Я бар. Мен үміткер жайлы айтқан жоқ, мен жалпы адамдар жайлы айттым да. Ер азаматтардың құтылуы тез дегенге айтып жатқан ғой, Екебұланның. Демек, үміт бар. Я, әрине бар. Егер де мысалға жігіттің орнында қыз мысалға нәзік болатын болса, онда кішкене жағдай қиындау болатын еді. Мен мына жерде нәзікті мақтап кетіп отырмын. Мысалы жаңа Анна сияқты, мен де енді туылдым ғой деп отқан жоқ, көрдім ғой десе де, ол керісінше кәдімгідей соны жек көріп өсті. Нәзіктің қазіргі мысалы сразу эфир басталғаннан бастап осы теманы сразу айтып отқаны ақылдылығының бір белгісі ретінде көруге болады. Себебі нәзік сразу өмірінің триггері сол болғаннан кейін ол нақты точкасын айтып отыр. Осыны қоятын болсаң, мен сені мысалы реально күйеуім ретінде көремін, потому что мен шынымен де деген сияқты өзінің ойын нақты айтып отыр. Ерке, бұл әнсі мен мұндай немене алқаш қылып көрсетіп отырсың, мына жаққа офигел что ли? Мен сені алқаш деген жоқпын. Сен айт. Құрметті көрермен, жалпы алкоголизм деген емделе ме және де тұқым қуалай ма деген сұраққа келесі арнада жауап береміз. Бәрі жақсы болады әлі, куә болар оған бәрі, жаным мен саған. Иә, дәл қазір Дилбар мен Зарина сырласу кафесінде альбени шоколадымен шай ішіп отыр, бір мәмілеге келетін сияқты. Солай ғой, Венера, иә? Солай ойлаймын, Марина. Екеуінің қайсының редакторы сенсің? Зарина. Зарина, мәссаған. Біз әдетте былай айтушы едік қой, қатысушылары өзінің редакторларына ұқсас келеді деп, бірақ білмеймін енді, біз білмейтін сырларың бар ма жоқ әлде, Венера? Ондай сырларым жоқ, бірақ дегенімен де қызымыз барынша өз кінәсін мойындай біледі, сол қуантатындай ақ жаңалық. Кешірім сұрауды да біледі. Сәл ғана бір ашушаң болмаса кейбір кезде. Сәл ғана ма? Сәл ғана. Сәл ғана. Сәл ғана. Жарайды, екеуі бір мәмілеге келсін, достасын, әңгімелесін, біз ортадағы нәзікпен жарасқанға көшек, иә. Сенесің бе нәзік түзелем дейді жігіт? Мен бірнеше рет айтқам жарасқан саған, егер де біз бірге болу үшін, ол тек қана сенің қолында. Ол айтқан себебім не так, как сен маған ухаживать еткен емес ол. Ол
зиян әдеттерінді қойсан, біз бірге боламыз. Қоймасан, бірге боламаймыз. Иә, бірақ Назик, мен ойымша, бұл жерде, вот енді, ренжімеңіз қатты айтсасам, бірақ мен ойымша, кто губил свою жизнь до 30 лет, будет ее и после губить. Мен ойымша, ол нәрсесі де алкоголизм деген нәрсе емделмейді. Жоқ, Айсажан, тоқта. Негізі мен мында көріп отырмын ғой, Назик молодец, сразу бірінші күннен, бірінші несінен сразу өзің өміріне керек затты сұрап отырсың. Бірақ бұл жерде емдейм деп айтты, емделет дегенде бір ауру емес қой, негізі білмеймін. Бірақ, брат, сен үшін может сен ойлайтын шығарсың, анда-санда ішем, ода тұрған не бар деп ойлап отқан шығарсың. Бірақ түсін, қызға ол ауыр да, ең ауыр. Еркебұлан, ауру, бұл қалай ауру емес, тоқтай тұршы. Тоқташы, Гүлбанумен сөйлеп алайыншы. Сөйлеш, тез де сөйлеш оны, или сөйлемай сөзіңе. Брат, самый главный, қызға енді өзің сөз беріп отырсың, осыны сразу қойып кетуің керексің. Самый главный ше. Ал мында айтып жатыр, жаңа біз YouTube сұхбатта да айтып жатыр да, мысалы, берлін типа ұл мен еркек, қыз бала мен ер азаматта бөлінеді. Қыз бала егер ішімдікке салынса, оның емделуі ұл балаға қарағанда ауырлау. Ал ер азамат емделе алады, потому что ер азамат решение қабылдай алады енді. Иә, еркебұлан дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз, еркебұлан, бірақ бұл жерде мен жаңада мен сөйлемей жатырмын. Тоқтай тұршы. Осындай кезде ер азамат болып қалады екен, қызға келгенде бәрі болмай қалады екен да. Мен негізі мүлдем сеніп отырған жоқпын, иә. Мынандай сөз бар ғой, мынандай мақал бар ғой, әдет қалса да ауру қалмайды. Ауру қалса да әдет қалмайды деген. Сіз оны әдетке айналдырып алдыңыз, ол ауру емес деп айтып жатыр, ол ауру. Ол ауру, ішімдікке салынып кеткен ол ауру. Және мен ол, сіз мысалы айтып жатсыз ғой, мен өзгерем, анау-мынау деген сияқты құлаққа лапша іліп жатсыз ғой, бірақ ол 30 жасқа дейін осы, мысалы, жаңа бастама бастап келгенге дейін болмаған дүние қалайсыз одан кейін болады деп ойлайсыз? Және Назикке сұрағым, бұл дүние тұқым қуалайды деп ойламайсың ба? Ойламаймын. О, Назик қайықтан біледі, оның тұқым қуалайды, қуаламайды. Бірақ та мен қазір жігіттен, жігіттен естігім келіп тұр. Қалай оған арғы қадамдарын қандай болады, қалай күресуге тырса, сондай заттарды естігім келіп тұр. Назик, бірақ өз үшін өзгермеген жігіт сен үшін өзгереді деп ойлайсың ба? Жайс, бұл жерде жастың ненің ешқандай маңызы жоқ. Егер адам өзі өзгерем десе, өзгеруге болады. Сіз қанша жылдан бері қолданасыз, негізі былай ашып айтсаңыз? 2-3 жыл, наверное. 2-3 жыл ма? Просто өзім осындай тәуелділік орталығында жұмыс істегенмін да, негізі. Осындай зависимостьтардан емделу орталығында. Если 3 жыл болса, уже, скорее всего, сізде бұл әдет емес. Мен ойлаймын, негізі тәуелділікке де жақын келеді, негізі аптасына тем более 2 рет дейсіз, может кейбір кезде 3 рет болып кетеді аптасына. Яғни через день сіз иногда ішесіз. Бұл значит тәуелділік. Егер бұл тәуелділік деп табылса, емдеу орталығына барып жатуға дайынсыз ба, емделуге? Құрметті қатысушылар, айтарым, түсінемін пікірлеріңді, дұрыс айтып отырсыз. Бірақ айтарым, ол Назик үшін емес, өзім үшін емес, ол вообще әдет зиян, енді вообще бұл, ну, істемеу керек ондайды. Маған енді әдетке айналған ол жерде. Зиянды әрекет болғанымен де Назиктің қойып отқан сұрағы жарасқан. Қадам-қадаммен қандай өзгеріске бел бұғуға дайынсыз қазіргі таңда? Жоспар қандай? Жоспар мүлдем ішпеу, вообще мүлдем жақындатпауды. Мысалы, даже отырыста болсам да, конкретно айту керек, мен ішпеймін. Мысалы, ішу орны деп айтамыз, ол қандай жағдайларда, қандай сәтте орын алады? Жолдас балдарыңыз бір ауыз хабарласып, жарасқан, бүгін шығайық, кездесейік, әңгіме айтып қайтайық деп бір мекемеге шақырады ма? Жоқ әлде үйде жұмыстан бір шаршағанымды басайын деп қой, бүгін үйге барып апарып, кішкене теледидар алдында футбол көріп, тамашалап, бірнеше ішсем жарайды дегендей ме? Қалай болады ол? Демек, ортаңыздан кішкене... Екеу деді, былай да қонаққа, мысалы, достармен кешке шығып, немесе, мысалы, жұмыстан кейін тоже да. Яғни, ортаңыздан қазіргі таңда бас тартуға дайынсыз ба? Әрине. Достарыңыздан? Ну, достарым, енді дос, ол тек қана... Ништо болып өтпейді, ол әрдайым... Бірақ мен қателеспесем, айтады ғой, Касен айтыватсың, мүлдем ішімдіктен бас тартам, бірақ та мен оған сенбеймін, себебі әр зависимостьта все равно ломка болады. Есен қазір айтып тұрсың, ол жеңіл деп. Тоқта, сөйлеп беріңізші. Алғашқы жібердіңдер ғой, бағанан бері бетіне басып. Мен үйленем ол жігітке. Екі айтыватсыңдар, бұл жететін шығар бағанан бері. Қанша жылдан бері ішесің, 2-3 жылдан бері ішесіңдер ма? Сен тоқтамайсың, бұл жазылмайтын ауру деп кәдімгідей. Кім айтты олай? Қасына келіп отырған адамды ауру қылып жібердіңдер ғой, нап нормально, саған қаншама көңіл бөлініп жатыр. Неге сен соны бағаламайсың, Назик?
Кенже, давайте. Бөлгендерін бағаламайсын. Сөйлеуге бола ма? Күтіктене бересің. Сөйлеуге бола ма? Күтіктенемелікке тұрмысқа шықпай отырасың сосын деген. Егер де сен әдемі картинкаларды көріп атсаңдар, это не значит, что бәрі идеал. Сендер кездесуде болып атқан жағдайларды білмейсіздер. Не болыпты кездесуде? Неге ашылмай сол айтпайсың бағанан бері? Айтуға берсей. Айқаламай сөйлеші. Болашақта осы адамға үйленетін мен. Сендер оны түсініп тұрсыңдар ма? Сендер қазір ойлап жатырсыздар. Что ол просто қазір мен мында эфир жоқ, болашақта үйленетін адам менмін. Мен қаламаймын болашақта, чтобы өмір бақы қиналғанымды қаламаймын. Сен түсініп тұрсың ба? Сол себептен маған ол мәселе боп тұр. Ол сақыпты мен қазір сендермен емес оны шешкім кеп тұр. Мен онымен сөйлескім кеп тұр. Мен естігім кеп тұр. Қалай ол түзелгісі келеді? Қалай ол сегісі келеді? Сен түсініп тұрсың ба оны? Біз естуіміз бойынша бір белгілі бір тұжырымдар шығарамыз, иә? Сенің айтқан жағдайың телефонмен сөйлестік, келесі күні ұмытып қапты біздің айтқандарымызды дедің. Одан басқа ештеңе жоқ қой. Жақсы кездесу, күшті әңгімелер деп жомарт жігіт дегенге келтіріп жатсың. Сырт келбетіне қарасақ та ондай бір тұжырым шығара алмай отырмыз. А не болды кездесулерде? Жоқ, кездесулерде бәрі жақсы. Бірақ та уже айтылған сөзі, что мен ұмытып қалдым, это уже маған паника. Тұташ, Нәзік, сен жаңа ғана кенжеге қалай айттың? Кездесулерде не болып жатқанын білмейсіңдер дедің. Енді біз қандай ойға келеміз? Кездесуге ішіп келді ме жігіт? Не болды? Жылқылады ма сені? Есін білмей келді ма? Бәрі жақсы болды. Просто біз бұрынғы өмірін талқылаймыз ғой. Аха. И бұрынғы өмірінен мен, конечно, мен оны біліп тұрып, мен айтпаймын ғой, болды түзел. Мен ары қарай сұрадым, қалай ол басталды, не себептен, қанша уақытқа дейін сен түсіп кеттің деген сондай тақырыпты білдім. Сол кезде ол айтқанда уже түсінікті болды, что ол алкоголизм, ол мынандай просто ішу емес, ол сондай кәдімгі. Мен сол кезде таң қалдым, егер де сен өмірінің самый төмен жағында болып, сен неғып содан сабақ алмадың, не себептен сен әлі күнге дейін ішіп. Бірақ бәрінде сұрақ болады ғой, өмірде бәрі қатты түсіп қалса да өмір бақи жақындамауға тырысады ғой. Бірақ та ол әлі күнге тырыспады. Сол себептен, значит, мен сенбеймін, что болашақта да ол мәселе болмайтынына мен сенбеймін. Сол үшін, Нәзік, екеуің бірге күресіңдер болмаса. Жарасқан, енді алдағы уақытта лучше былай жасаңыздар деп кеңес беретін едім. Лучше консультация алыңыздар. Жоқ, Димаш екеуі қайда күреседі, нені күреседі, не айтып отырсыңдар? Енді, Нәзік, бұл ішіп кеп отырма қазір. Ей, қазір мас болып отырмам мына жерде. Ешқандай ол анда-санда кейбір адамдарды ішіп жүрсіңдер ғой, мысалы клубқа барып. Анда-санда терезеден емес. Сонда арасында ішіп қоятыны бар шығар. Анда-санда деген терезеден емес. Бетке басып айта беретін қаншалықты орында мына жерде. Аптасына екі рет деген терезеден емес қой. Уже анда-санда деген нәрсе ол мүмкін, может, той жиындарда болуы мүмкін, ал уже аптасына екі рет деп біз білмейміз ғой точно, екі рет па, үш рет па, төрт рет па екен. Енді Димаш айтып жатыр ғой, бұл айтқан әңгімелерден. Егер де ақыры сондай ауру адам болатын болса, Нәзікпен бұл туралы ашық туралы ашық түрде сөйлеспейтін де еді. Ештеңе айтпай, барлығын жасырып, ішінде сақтап қалушы еді деп ойлаймын. Зависим адам ешқашан мойындамайды өзінің зависим екенін. Ол кісі мойындап отыр өзінде сондай нәрсе бар екенін. И сонда сендер айтып жатсыңдар, жоқ сенбеймін осындай, сонда 30-ға шейін жасамады екен деп, дальше болды сен только өлуге ғана лайықсың деп айтамыз ба? Жоқ, мен сенбеймін деп айтқан жоқпын. Мен мұнда күресіңдер деп жатырмын, бота жай ғана күресіңдер деп жатырмын. Барып консультация алыңдар, сол жақта диагноз подтвердить етіп береді мамандар бар, білікті. Сендер мына жерде отырып алып емделе аласыңдар, емделе алмайсыңдар үкім шығаратын біз емес деп түсіндіріп айтып жатырмын жай ғана. Жоқ, мына жерде даже ауру болмай барып емделу емес, өзінде ерік жігері мықты болса, ішкі рухани несі мықтылығы, негізі жеңуге болады, қоюға болады ол нәрсені. Мысалы үшін менде де отбасылық жағдайда теріс әрекеттері болды ғой, не үйленгенге дейін. Үйленген кезде осындай сөздерді сөз берді, қойды, бірақ қойып жүрді да, кейін отбасылық жағдайларда енді қиын моменттер болады ғой, сол кезде сынып қалды. Нәзік айтып жатыр ғой, мен қалай сенемін деп, қалай сенің өзгергеніңді білем деп. Негізі оны қатты білуге де болмайды негізі. Сондай моменттерде сынбай, қиындықтар келген кезде сол жаққа қарай жеңіл неге беріліп кетпеу керек та, өзін өзі ұстай алса мықтылығымен жеңуге болады негізі. Күмісай, не айтып жатсың мына жерде? Дұрыс айтып жатыр. Дұрыс айтып жатқан жоқ. Себебі мен содан қорқамын кенже. Екеуің сөйлескен кезде, Нәзік, екеуің сөйлескен кезде қызды күдіктендетін бір нәрсе айтқансыз, мысалға
көп шем дегесіп үйде жатып алып білмеймін. Бір нәрсе айтқан, содан кейін қыз қорқып отыр. Ертең күн тұрмысқа шықсам, бірге білмеймін, ішіп кетемін деп ойлап отыр ма, бір нәрседен қорқып отыр. Сөзіңді кішкене жинап сөйле. Жоқ, шынмен қойынды, бағана неде қорқып отырсың нәзі? Жоқ, неде қорқып отырсың? Бірге ішіп кетемін деп. Кенже, нәзіке қарай атыла бермеші болды. Енді әркім өз қорқынышы бар. Ашығынан айтпай жатыр ғой енді, не болып жатқан ішіндегі нәрсені. Қорқам дейді, не нәрседен қорқан айтпай тұр мына жерде. Енді сен айғайлап атылып сөз бермесең, ол қайдан айтсын енді? Мен ойлап тұрмын, нәзік. Енді адам неден қорсы соған жолығады. Мүмкін сен өз қорқынышыңды жеңу керек шығарсың. Я дұрыс айтасың. Және де мен сұрақ қойып кетсем бола ма нәзікке? Нәзік, мысалы сен айтып жатсың, қоямын деп, жарайды ол үйленгенге дейін қойды, барлығын жасады, и сендер үйлендіңдер. И сондай сынып қалған жағдай болған болса, сен не істейсің сонда? Тастап кетесің ба? Или сен күресесің ба? Ойында айта кетші. Күреспеймін. Мысалы сен тіпті балаң бар болып, мен ажырасып кетемін. Сразу айтамын, мен күреспеймін. Мен қаламаймын қайтадан қиналғанды. Демек, мүлдем үйленгенге дейінде, үйленгеннен кейінде ешқандай ішімдік отбасылық өмірде болмау керек. Болмау керек, иә. Сен ешқандай нақты, иә. Егер де бірлес көрсем болды, содан кезде айта қойыңыз. Что-то көп әңгіме болып кетті ғой. Рахмет, кенже. Қазір нәзікке ол мәселе болып тұр. Мен үшін мәселе болмаса да, бірақ мен үшін ол мәселе. Нәзікке ол конкретно мәселе болып тұр. Енді қандай қадамдар болады дейсіз ғой. Не болса да, ауру болса да, әдет болса да, без разницы. Жаңағы консультация дедіңіз ғой, Димаш. Сондай барайық, вопрос жоқ. Не проблема. Осыдан бастайық. Қазір сенбе маған. Әрине сенбе, төрт күн білесің. Бұл жерде енді нәзік, менің сөзіме сенбесең, онда мен барып тіпті консультация алуға да, алудан да бас тартпайын деп жатсыз ғой. Жарайсыз. Конечно. Жоқ, мына жерде мен айтқым келіп тұрды. Нәзік, ішімдіктен сонша қорқатын болсаң, неге өзің қолданасың? Ой, соншама айттың ғой, что мен соншама ішіп прям этот памятінді көтеретіндей. Жоқ, бұл жерде нәзік, саған сен өзің тәуелдісің ғой деп тұрған жоқ қой саған. Егер соншалықты қорқынышың бар, неге өзің қолданасың? Меніңше мынандай қорқынышы бар адам тіптен километрге алыс жүру керек ішімдіктен. Қалай ойлайсың? Себебі өзімді білемін. Нені білесің, қалай білесің? Жарасқанда өзің. Жоқ, қазір айтып отыр ғой маған, сен өзің тәуелді болсаң, неғып сонда қарсы триггер. Сіздер енді былай бұрмаламаңыз. Жоқ, тоқта, тоқта. Тәуелді болсаң деген жоқ. Өзің неге қолданасың бұл деген сұрақ болды нақты. Тек қана туған күндерде, Новый год сондайларда ғана. Мен жарасқанда дәл солай айтсашы. Жоқ, сондай айтқанда мен оған айттым, мен қарсы емеспін. Егер де сен Новый годта анандайда қарсы болмасаң, ана кезде сөйлескенде ол айтты, мен мүлдем қоям дедім. Жоқ, мен қателеспесем, енді қазір ғана сұрақ қойған кезде мүлдем ешқашан отбасылық өмірде қарсымын. Иә. Бірақ өткен жайтты ескере отыратын болсақ, тәмиреспен болған жағдай, білуім бойынша ол кезде жаңа жыл болған жоқ, туған күн болған жоқ, иә, қатысушылар, қателеспесем. Ешқандай мереке болған жоқ. Тек қана жұма болды. Немесе сенбі? Нәзік жан. Себебі осы сұрақ қызық маған. Біз өзіміз талап етеміз, бірақ дегенімен де саймыз ба деген сұрақ. Жоқ, сіздер түсінбей жатсыз, сіздер ойлап жатсыздар, что я против вообще полный. Я мен неге айттым, мүлдем қарсымын дедім оған. Себебі бұрынғы өмірін білемін. Егер де адам осыған қатты зависимость болса, бірлес ұрттағаннан ол қайтадан батып кетеді. Сол себептен лучше ол адамға мүлдем жақындамауға. Ал егер анандай адам... Түсінбедің сен бізді. Мен түсіндім. Сені айтқан әңгімең неге ашуланып отырсың? Ладно, егер де қаласаңыздар айтайын, мен 200-дімін болды. Өмір бақи ешкім келсе шебер болды. Жеткілікті ма? Жоқ, бұл жерде сенің ашуланып отқаныңды мүлдем түсініп отқан жоқ. Қараш, сенің әңгімең былай болды. Бір рет кешкісін 2 сағат сөйлестік, келесі күні әңгімеміздің жартысы есінде жоқ екен дедің. Болды. Ал одан кейін 3-4 рет кездестіңдер. 3-4 рет кездестіңдер, және ол жерде бір рет болсын жігіт ішіп келді ме кездесуге? Жоқ. Ішіп келген жоқ. Сау күйінше келді. Бар жаңағыдай қамқорлығын көрсетті саған, ерекше-ерекше жерлерге алып барды. Егер 4 кездесудің бірінде ішіп келсе, онда күдіктенуге болушы еді, түсінесің бе? Мен... Себебі мен сенбеймін, бывших наркоманов не бывает, сондай сөзге сенбеймін. Вот шын айтам, мен сенбеймін. Егер де адам уже жердің қатты алкоголик болды, мен сенбеймін, что ол түзелмейді. Жарасқан, жеке сөйлескен кезде сіз нәзікке айттыңыз ба? Нәзік, мен
бұрынғы алкоголикпін. Яғни, кәдімгідей диагнозым бар, реабилитациядан өткенмін. Алкоголикпін дедіңіз бе? Айтқан жоқсыз е, онда әңгімен. Онда неге оны алкоголик деп қабылдап отырсың, Нәзік? Айтпадым ба, что до какого состояния ты дошел? Ты мне не говорил об этих вещах? Соны айтқанды. Айтты ғой енді. Жоқ, енді сөйлесу барысында енді. Так. Ну, мен мында айта кетсем болам мен вообще? Кездесу барысында, бірінші, екінші күні кездескен кезде, сұраған енді, кеше іштім ба, не істедің сонша? Да, айтқам, әдет па сенікі, не ол, маған маңызды деп айтқан ол. Енді қалай бар, мен солай айтқам. Да, барысында ішіп тұрам. Қалай десем де болады. Жарасқан, осы орайда бір сұрағым болып тұр менің. Студия қабырғасына кірген сәттен бастап, барлық шындықпен бөлістіңіз бе деген сұрақ? Да. Барлық шындықты айттыңыз ба? Ну, я әрін. Бізде комментарийлер жазылады, я көме? Өте көп хаттар келеді. Және нәзікті де толғандыратын сұрақтардың бірі тек қана зиянды әрекеттер емес, деп айталамын. Біз рас өтірігін білмейміз, бірақ сізден нақты сұрайық, себебі сондай комментарийлер болды. Я сұраймыз. Бұл жігіт ажырасқан, баласы бар, әйелін тастап кетті. Деген ақпарат рас па? Жоқ, рас емес. Жоқ, нақты айталам, рас емес. Ешқашан әлінген жоқпын. Балаларымда жоқ. Бұрынғы қарым қатынастар болған. Үйленбедім, бірақ гражданский дейді. Да, гражданский, да, бұл. Девушка, қыз балаймен болған. Ну, мысалы, осылай болған. Менікі емес, енді балаймен. Нақтылай кетекші, демек, сіз азаматтық некеде болдыңыз. Және сол әйел сізбен бірге бас қосқан сәтте екі қабат болды. Жоқ. Жоқ әлде қалай? Жоқ, ол жы балалы болғанды. Сонда бір баласымен? Баласы болған, то есть. Баласымен келді? Е, е, сол. Қызық. Абылай менікі болған жоқ. Осы жағдайда нәзік не дейді екен? Жалғыз толғандыратын сұрақ шындыққа байланысты емес қой. Шыны менде жарасқан барлық шындығымен бөлісіп отыр ма? Жоқ әлде біздің айтарымыз бар ма? Оны жарнамадан кейін білетін боламыз, арнамыздан алыстамаңыз. Нәзік пен үміткері жарасқан студия ортасында алдыңғы эфирден бері біраз комментарийлерлегі келген еді. Бұл жігіт негіз үйленген баласы да бар деген сияқты, бірақ жарасқанның айтуы бойынша азаматтық некеде ол әйелмен тұрғансыз, және жалпы тұрып бастаған кезде ол әйелдің баласы болды деп жатсыз, е? Е. Айтарым, кішкене енді қазақша жетпей тұрады. Қалай ыңғайлы солай жеткізіңіз, арасына орысша қоссаңыз да болады. Е, әрине, енді 30 жасқа келіп, бірнеше қарым қатынастарым болған. Гражданский бірақты жыл. Қанша уақыт тұрдыңыз? Сол 3-6 ай, ну, примерно максимум. Қысқа уақыт тұрған? Е, қысқа енді, қысқа да. Одан кейін енді, ну, бірге емес біз, разошлись, в общем, так. Себеп не болды? Екі жаққа кетіп? Енді, түсіндім, да, просто өмірге көзқарасы басқа, менікі басқаша. Қиын болып отыр бірімізге. Бала болған жоқ мәселе? Жоқ, бала емес мәселе. Просто жағына поговорить о чем-то тяжело, да? Ну, общу темы жоқ. Нақтылай кетейік, бала сіздікі емес, әйел сізге екі қабат болып келді ме, жоқ әлде баламен келді ме? Екі қабатты, былай айтайыншы, да. Қалай екі қабатты? Ну, то есть беременна деп айтайын ба. Так, бір баласы болды және екі қабат болды ма, жоқ әлде екі қабат болып келді? Жоқ, екі қабат болып кетті, е. Баласыздық емес?
Джоджо Минкамис, да. Ага, я кого-то познакомились уже, да, как бы был. А я Гаургизде? Я Танстингсдар. Я сонда был. Содангин Берге Троях, ты кин шешим да сизгабл дадынгзба? Я. Содангин, сиздер Берге Трубжат Кангизде ола ел босандыма? Джок, вот после. То есть мы разошлись и вот потом. Содангин бар. Да, Содангин. Вот, сол. Энди айтарым, каза, казмен 30-дан бірнеше қарым-қатынастарым болған. Энди 30-ға келу үшін энди бірнеше қателерімді жасадым. Энди қалай бар, энди солай айтам. Ол өмір, мен қаламадым ондайды, энди болып қалдым. Ер жігіт болған кейін энди бәрін мойнымен көтерем. Қалай бар, шынымен де айтам оның бәрін. Біздің позициямызды түсіне кетіңіз, біз сізді бір кінәләп отырған жоқпыз, тергеп отырған жоқпыз. Тек қана адамның енді басынан өткен өмірі бар, 30-ға келдіңіз, әрине сізде де бір өткен өміріңіз бар. Және келген комментарийлер бойынша қойып жатқан сұрағымыз ғой, тағы да бір комментарийлер келіп жатты, иә мен? Комментарийлер келіп жатыр, сіздің ата-анаңызға байланысты. Қазіргі таңда ара-қатынастарыңыз кішкене бір араласпай жүрген жағдай бар ма қазіргі таңда? Тікелей жақсы байланыстыңыздар. Күнде сөйлесіп тұрамыз телефонмен. Пікір былай болып келді ғой. Осы ішімдік мәселесі үшін ата-анасымен де араласпай кеткен кездері болды дейді. Рас па? Жоқ, ондай жоқ. Ондай мүлдем болған жоқ. Жоқ, мүлдем болған жоқ. Там бірнеше комментарий жазған, анда тоже там бірнеше енді Россиядан болған кейін енді тоже комментарий енді бір белгілі ситуацияға айтқан, ну, рас емес, просто адамдар жазып отыр енді. Түсінемін енді. Бірақ ондай болған жоқ. Үйленген жоқпын, балам жоқ. Ата-анамен де жақсы қарым-қатынас. Да, ата-анамен жақсы қарым-қатынас. Күнде сөйлесіп тұрамыз. Кеше де вот мынаны көрген, ну, тоже сөйлесіп тұрамын. Маған қызығы осы жағдайда сол әйелмен бірге болуға, жалпы бір шаңырақтың астында тұруға, азаматтық некеге сіздің бір іштей жауапкершілігіңіз болды ма? Шынайы қатты ғашық болдыңыз ба? Қызға уәде бердіңіз бе? Қамқор боламын, сенің жаныңда бір тіреуің боламын дегендей, не себепті екі жаққа кеттіңіз? Және нәзік, бұл сен үшін мәселе ме? Иә, бұл маған мәселе, себебі бірінші таныстық кезінде біз сырласу бөлмесіне барғанда мен оған айтқан едім, маған толықтай шындығында айтсаң, мен оны білмедім сонда ситуация болады деп, бірақ та бір предупреждение секілді айтқан едім, маған маңызды емес сен андай ішуін, бала болуын, ажырасқан, ол маған қатты маңызды емес, тек қана шындықты қалаймын, мен қаламаймын болашақта оны басқа адамдардан естігеннен. Егер де сенде сондай тақырып болса, лучше сразу маған айт деген айтты. Бірақ та вроде мәселе болмаған секілді болды, сон екінші күні маған осындай комментариялар келе бастады. Сон мен түсінбей қалдым, қалай вроде ажыраспаған, ештеңке сондай бір. Бірақ ер азаматым жарасқан, ажырасқан жоқпын дейді. Солай хотя бы түсіндіріп бергенде бі мен қабылдайтын едім. Ауыл басында мүлдем оны айтпады, сосын мен біліп алған соң уже пришлось өзіме сұрап алуға оны. Неге айтуға бас тарттыңыз? Ол себебі бірнеше жыл бұрын болғанды. Мен оны уже, ну, былай десем де, енді бүкіл өмірді айтпаймын ғой енді. Жоқ, маған ол маңызды. Осындай ключевой моменттер ол маған маңызды. Енді сіз қай жерге келгеніңізді біліп отырсыз ғой. Бұл жерде сіздің бүкіл өміріңізді нақтылай бір соңына, басынан соңына дейін айтып, нәзікке таныстырасыз өзіңізді. Қандай адам болдыңыз? Өміріңізде не өтті? Осындай жерде жүрген жоқ қой. Неге нәзік сен өзіңше бол? Тоқтай тұршы, мен сөзім до конца тыңда. Мен айтып жатырмын, неге басына кіріп келген кезде оның жердің астына тықпай, сразу бетке ашық айтсамаңыз, себебі көрермендер оны ақтар-ақтар бәрі жердің бетіне шығарып береді. Неге сразу айтпадыңыз? Енді сіз нәзікті шынымен де таңдап келдіңіз ғой. Бәрін мен осындай болғанмын, осындай іш, нем бар еді. Азамат некеде тұрған бар еді, оған сен көзқарасың қалай дейсің? Дұрыс айтасың, айта кетейінші, нәзік, мысалы, ол енді ол бірінші рет шығып отыр ғой, күніге осындай жерге келіп жүрген жоқ, жарты жылда бір келетін үміткеріңе неге сонша өзінше болып отырсын? Иә, жарайсың, бота, жарты жылда бір келетін деп айтпай қой, нәзік, мен мына жерде түсінбей отырмын. Жауап берсін енді. Қазір жауап берсін. Мен оған айтпадым, эфирде айт деп. Себеп түсінемін, адам өмірінде бірінші рет эфирге шығып тұр, халық қарайды. Мен оны сыртта сұрадым. Сыртта сырласып сұрағанда, егер де сол кезде шындығын айтқанда, бәлкім басқаша болатын еді. Қазір маған ол өтірік болған секілді болды. Өтірік алдағандай мен. Сол себепті мен қатты ашуым. Қараш, мен келісіп отырмын ботаның сұрағымен. Неше ай келмеді саған үміткер?
Екай, қателес песем, одан да көп бай жоғалды. Екайдан көп, екайдан едәуір көп уақытта келген әп-әдем үміт керің, кездесуге ішімдік ішіп келген жоқ, келген сайын құрғол келмейді, сен түгілі бізге де бірдеңе алып келуге кәдімгідей ынталанып жүреді әрдайым. Күресем деп отыр, айтқан сөзіңнің барлығына көнем деп отыр. Жалпы аптасына екі рет ішетін адам ол алкоголик емес, содан бастайықшы, иә? Жарайды, бір әдетім бар деп өзім ойындап отыр, ол бір кішігірім әдет. Бірақ егер сен қаласаң, сен үшін, мен Димаш айтқандай, жаңағы реабилитационный центрге барып консультация алуға да дайынмын. Мен бәріне дайынмын. Әйтеуір сені бақытты етсем болды деп отқан жігітке нәзік бетіне қарап та сөйлеп отқан жоқсың. Сол ашуымызға тиіп отыр. Сұлуқсың өте. Камила ханым, айтсам болады ма? Болады, әрине, айтыңыз. Қазір айтып отырсыз ғой, жарты жылда бір үміткер келсе де, келсем де, мен жігіт, болашақ, егер бәрі жақсы болса, Алланың қолымен, болашақ жарым боламын. Бірге боламыз. Егер оған ол мәселе болса, мен оған дайынмын, мен оны көтерем. Не сұраса да, не айтса да, мен оны бәрін как есть, айтып берем. Бірақ просто именно неге айтпадым деп сұрап отырсыз ғой. Мен просто ол бірнеше жыл бұрын болғанда нәрсе, ну хотя бы соңғы қатынас туралы, ну айтқам ғой енді, болған 2-3 жыл бұрын. Сондай болып қалды. Просто бүкіл өмірді айтпаймын ғой енді просто. Или егер керек болса айтып берем, ол просто мәселе емес. Мысалға 30-ға дейінгі болған арақатынастарының бәрін айтып берсе, оған біраз уақыт керек шығар. Сіздер өз жалпы ортаға нешінші рет шығып отырсыздар? Екінші рет па? Иә. Таныстыңыздар бір рет, екінші рет ортаға шығып жатсыздар. Бір айтшы, Венера, мысалға 5-6 рет шығып, бұл ақпарат жасырылып қалып, содан кейін шықса, ренжуге болатын еді. Неге айтпайсың маған деп? Уақыт болмаған шығар, реті келмеген шығар. Сен мысалға осы уақытқа дейін болған барлық арақатынастарың жайында айтып бердің бе жарасқанға? Меніңше айтпадың. Білмеймін, бостан босқа айтады ғой, слухи не просто так. Жоқ, мен саған сұрақ қойып отырмын ғой, неге сұраққа жауап бермейсіздер? Сен барлық танысқан, біліскен, көріскен жаңағы ер азаматтар жайында толықтай айтып бердің ба жарасқанға? Мен одан қалап атқан жоқпын ғой, барлығын айтып берді. Тек қана осындай моменттер, чтоб әйелі болды деп, соны нақтылай түзетіп берсе болды. Нәзікжан, түсінші, бұл арақатынас бірнеше жыл бұрын болды деді. Және азаматтық неке болғандықтан айтарлықтай бәлкім мән бермеді ме? Е, сондай. Жоқ. Неге суықсың? Нәзік. Бір көгеріп отсың, айтайын ба? Үміткердің бетіне де қарамайсың. Ерегесіп отсың. Кімге ерегесіп отсың, айтшы? Бәлкім жігітке емес, қатысушылардың сөзін алмай қалды ма? Біздің сөзіміз алмай қалды ма? Не болды? Мен сенбеймін, что әйел емес енді. Девушкасы болған шығар, бірақ мен сенбеймін, что ол оның баласы емес. Жарайды, болды. Әйелі болды, баласы бар екен. Нені өзгертеді? Иә, нәзікке айтасың. Адам өлтіріп қойды ма не? Жоқ. Неге көгеріп отсың онда? Мен айтсам болады. Қатысушылар, сіздер байқап отырсыздар ма? Бір жақтырмаушылық бар сияқты ма? Иә, нәзіктен нәзік, сен қатты не сразу үміткер келгеннен өзіңше болып кетпе, енді ырбимай кішкене бет бұрып күліп қара. Наоборот, қуан, 30 жасқа дейін вообще үйленбеген қарым-қатынас болмаған болса, наоборот, не ойлануың керек еді. Ешқандай несі жоқ. Қарым-қатынас болған енді азаматтық неке, негізі азаматтық неке саған қатты не дейді, ауыр жағдай болмау керек. Сен кішкене өмірге сондай жеңіл қарайсың ғой. Наоборот, жақсы нәрсе ғой, нормально. Жігіт нормально негізі. Даже өзінің баласы болса да мүмкін ажырасып кеткен шығар. Нормально қарап жарас. Жарасқанға мен де сұрақ қоя кетейінші, Тілбар. Бағанадан бері жабылып жатыр ғой сізге, бірақ сізден сұрай кетейінші. Бұл жерде нәзіктің де ол нәрсені қолданатыны бар. Сіз болашақ жарыңыздың ішімдік. Отырыстарда енді ішетіні бар ғой. Болашақ жарыңыздың ол нәрсені қолданғанына қарсы емессіз ба? Или сізде де ол мәселе ма? Жоқ, осын нақтылап кетейім. Бағана айтыватсыз ғой, сен басында мүлдем бас тарттың, оның алдында былай етін, оны не себептен айтыватырмын. Себебі егер де ода бұрын сонда осындай зиянды әдеттері болмаса, анда санда шытырса, ол маған мәселе болмайтын еді. Бірақ та мен уже білген соң, бұрын сонда зиян әдеті қатты болған себеп болған соң, ол зат маған қазір мәселе болып тұр. Лучше тогда мүлдем ішпей қойсын. Бірлесіп ішсем, мен қорқыныш, менде қорқыныш сезім, сол қайтадан қайтып ішіп кетеді. Сол себептен айтып қоямын қазір Меруерттің сөзіне.
болашақта екеумізде мүлдем ішпейтін боламыз. Я не хочу, чтобы мен ішіп қарады, ол да қайдан қызыққанды қаламаймын. Сол себептен екеумізді өмірімізде мүлдем алкогольдік сусындар болмайды. Сен Жарасханның сөзіне сеніп отқан жоқсың. Ол сен үшін бастартам деп жатыр, бірақ сен мен сенбеймін, болды, нүкте деп жатсың мысалы. А сенің сөздеріңе біз не үшін сену керекпіз? Бәлкім сен де ертең бәрібір отырыстарда оны қолданатын шығарсың. Неге сенің сөзіңе біз сену керекпіз, ал Жарасханның сөзіне сен сенбеу керексің? Мен түсінбеймін сол жағын. Мен кіммен Жарасханмен таныстықты тоқтатам деп оны қозғаватқан жоқпын. Жігіт маған ұнайды. Просто ұнағандықтан айтып жатырмын, и болашақта екеуміз де бірге тырысамыз деген. Назик бар ғой, Назик, былай ғой, сен болашақта, қой отыр ақыл, сен болашақта осындай болғым келеді, жалпы менің отбасымда алкоголь қолданатын адам болмау керек деген дүниені ұстанып жатсаң, қазірден баста. Қазірден баста, міне, қазір бүгін нешесі, міне, 14-10-нан бастап, 22-сі күннен бастап, Назик мүлдем алкоголға жоламау керек. Ешқандай сәтте, ешқандай ситуацияда бітті тоқтау, және үндеу жолдау керексің. Енді менің қасымда, менің ер азаматым болатын адам да, ешқашан ол дүниеге жоламау керек деген, талап қою керексің өзіңе, және бірінші өзіңнен бастау керексің, Назик. Бастай аласың ба солай? Қаз, болам айтуға. Өзіме, я. Солай айтам. Бірақ та білмеймін Жарасханмен қалай болады болашақта. Егер де любой бір адам келсе, просто зависимость емес, просто ішіп тұрса, мен оған қарсы емеспін. Ол для меня норма. Но қатты зиян болмау керек, соғанған келтіріп тұрмын. Назик, бір сөзіңнен екінші сөзіңе секіріп жатсың, ойлар өзгеріп жатыр. Жоқ, мында как будто вы все не пьете. Давайте, мен соны айтып жатырмын ғой, со бәрі ішеді, соған қатты. Неге ішпейтін адамдар бар, үйтіп сен көпке топырақ шашпа. Жарайды, Еркебұлан, қазір бір минут, Жарасхан. Енді мен жігітпен тоқтату үшін бұл дүниелерді айтып жатырмын, деп айтып жатқан жоқпын дейді. Демек, жалғасады, таныстықтарыңыз. Өзің білі, Назик, біз сені мәжбірлеп жатқан жоқпыз, тағдыр сенікі, үміткер сенікі, таныстық сенікі. Ойбай, жалғастыр, не сұмдық, не айтып жатсың деп жатқан жоқпыз. Жалғастырғың келсе жалғастыр, тоқтатқың келсе тоқтат. Өз еркін. Жалғасады. Жалғасама? Ендеше, келесі кездесуде жақсылап отырып, осы мәселені талқылап келіңіздер, жарай ма? Жарай ма? Кедергі болмайтындай етіп. Бара қойыңыздар.